Ақтөбеде көпқабатты үйлердің 87% қысқа дайын. Бұл жергілікті шенеуніктердің берген ақпараты. Алайда коммуналдық мекемелер бұл ұйғарыммен келіспейді. Себебі бірде бір басқарушы компания дайындық туралы техникалық құжаттама тапсырмаған. Кейбір баспаналарды қыс мезгілінде жылыту қиынға соғуы да мүмкін. Айтеке би көшесі бойындағы 5 қабатты үй тұрғындары 1,5 миллион теңге қаржы жинап жылу жүйесін жаңартқан. Мамыр айының соңында басталған жұмыс қазір тамамдалып қалды. Құбырлар жаңартылып, жертөлесі алдағы маусымға толықтай дайын. Алайда жасалған жұмыс зая кетіп, пәтер иелері қаһарлы қыстан қалтырап шығуы да мүмкін. Себебі иесіз жатқан орталық жылу трассасы әбден тозығы жеткен. Жылыту жүйесін жөндеп болған соң ыстық су құбырларына кірісеміз. Бірақ элеваторларды қоса алмай отырмыз. Себебі орталық трасса ескірген. Ал көшені қопарып 70 метр құбырды ауыстырып, қайтадан асфальт төсеуге мүмкіндігіміз жоқ. Қаражатымызда жетпейді. Бұл мәселені шешу үшін жергілікті билік заңға сүйену қажет дейді. Алайда иесі жатқан құбырлар монополист мекеменің қарамағына өткенше бірнеше жыл уақыт қажет. Сондықтан бюджеттен тыс қаражат табудан басқа амал жоқ. Бұл құбырлар қазіргі уақытта ЖКХ бөлімінің балансында жоқ. Оларды біздің балансқа беру үшін біріншіден Ақтөбе қаласының экономика бөліміне жүгіну керек. Одан кейін сот оларды бір жыл ішінде біздің балансымызға беріп жіберу керек. Негізі қазіргі біздің басшылығымыз спонсор іздеу үстінде, сол осы үйдің құбырларын жөндеуге және ауыстыруға көмек ретінде. Салаға жауапты мемлекеттік мекеме өкілдері Ақтөбедегі көпқабатты үйлердің 87% қыс маусымына әзір деп есеп берді. Алайда жылу таратушы компания техникалық дайындығы туралы құжаттарды тек әлеуметтік мекемелер тапсырды деп отыр. Монополист компанияға тиесілі жүйелерде де күрделі жөндеу жұмыстары жалғасуда. Күрделі жөндеуден 9 объект және 2 объекті реконструкция жүргізу керек болатын. 2 объекті толығымен жұмысы бітті. 9 объектінің ішінен бүгінгі таңда 5-еуі аяқталып, 3 жерде жұмыс жүріп жатыр. Күрделі жөндеу бізде тарифте қаралған қаржы бойынша жөнделеді. Ол 194 миллион. Ақтөбеде жылыту маусымы 1 қазан күні басталады. Алғаш боп әлеуметтік нысандар, балалар бақшасы мен мектептер ауруханаларға жеткізіледі. Мансұр Есқожин, Айсұлу Махмұтова, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24.